Қазір маған терапияға келетін көп қыздардың айтатыны бірдей: шаршадым, бірақ не екенін білмеймін. Үйде алдым, машинада алдым, саяхаттадым, бизнесті де жасадым. Бірақ іште пустота, желаниям жоқ, энергиям жоқ. Тіпті балаларға көңіл бөлгім келмейді. Тек жата берем. Ештеңе қызық емес, өзіме не болып жатқанын білгім келеді деп. Көп қыздар осы кезде пустотаны толтыру үшін сағат сатып алады, кітап оқуға өзінше тырысады. Бірақ қыздар, шындық ішкі энергияда. Қазір не үшін өмір сүріп жатқаныңды шындық білмейсің. Алдыңда мақсат жоқ, көзіңді жандыратын. Мұндай кезде адам кітап оқып былай тұрсын жүрегі ерінеді ғой. Мықты бір техника бар өзім қолданатын. Өзіңмен договор техникасы. Соны қолданып көр. Мысалға, давай таңертең тұрайық. Саған дәмді тамақ алып берем деп өзіңмен договорға отырасың. Немесе кішкене қозғалам, саған мынандай нәрсе алып берем деп өзіңмен договорға отырасың. Таңертең тұру, жүрудің не қатысы бар деп ойлайсың? Иә қыздар, просто таңда тұрған кезде денедегі кортизол табиғи жолмен кетеді ғой. Себебі денемізде кортизол толып тұр. Сол себепті жата бергің келеді. Бұл кортизолды алып келетін негативті ой тұр. Бұл негативті ой не жайлы білгің келсе төменге разбор деп жаз. Талқылап көрейік бірге.